Баршаңызға сәлем. Мың бір кеңес арнасында қауынның адам денсаулығына пайдасы туралы ақпаратпен бөлісетін боламын. Каналыма тіркеліп, жүрекшені басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Қауын ең алдымен салмақ жоғалтуға өте қолайлы. Салмақпен байланысты кейбір бұзылулар, семіздік денсаулыққа үлкен зиян келтіреді. Сондықтан қауын тәрізді құрамында су мөлшері жоғары тағамдарды тұтыну салмақ жоғалту диетасының құрамдас бөлігі болғаны үшін өте қолайлы. Қауынның құрамында калория, май және холестерин аз. Кейбір тағамдар табиғи виагра сияқты әсер етеді. Солардың бірі қауын. Себебі оның құрамында аргинин түзетін цитруллин деп аталатын амин қышқылы бар. Қауынның құрамында коллаген өте көп. Ол теріні және тіндерді қалпына келтіруге көмектеседі. Сондықтан да ол организмді жасартады. Коллаген бұл ағзаның денсаулығы үшін көптеген пайдасы бар ақуыз. Ал қауын өзінің бай, хош иісімен қатар, оның құрам арқасында ерте қартаюдан аулақ болуға мүмкіндік береді. Қауынның құрамы 90% судан тұрады. Оның құрамындағы су электролиттерге бай. Бұл дененің ауыр жаттығудан қалпына келуіне өте ыңғайлы. Оның құрамындағы көмірсулар мен ақуыздар қалпына келтіруді аяқтауға мүмкіндік береді. Қауынның құрамындағы жоғары коллаген теріге тағы да бірқатар артықшылықтар береді. Бұл тек қартаюмен байланысты емес, сонымен қатар жараларды және зақымдалған теріні, мысалы күн сәулесінің әсерінен емдеу үшін өте қажет. Қауынның құрамында тағы бір қосылыс бұл кальций. Өйткені әрбір 100 грамм тағамнан 15 мг осы минералды табуға болады. Кальций сүйектер мен түстер үшін өте маңызды. Ал қауын олардың қалыптасуына, олардың сау әрі мықты болуына белсенді ықпал етеді. Қауын тұтынудың арқасында жүрек денсаулығы жақсарады. Өйткені бұл тағамда кездесетін аденозин мен ликопен кейбір зерттеулер ұсынған инфаркттың төмендеуімен байланысты болады. Сондай-ақ қауын құрамында бета-каротин сияқты каротиноидтардың болуы көру қабілетін жақсарту үшін пайдалы. Ол сәбіз бен қарбыздың құрамында да бар. Бета-каротин А дәруменіне айналады. Оны организм көз функциясын қалпына келтіруге және торлы қабықтағы пигментті дамытуға қолданады. Бұл түнгі көруге де оң әсерін береді. Бұл тағамның құрамындағы су мен талшықтардың көп болуы ас қорытудың жақсы жұмысына әсер етеді. Сондықтан біз бұл өнімді жиі тұтынуымыз керек. Шындығында қауынды тұтынған кезде ас қорыту жүйесі тұтастай алғанда жақсарады. Ең маңыздысы, қауын антиоксиданттардың көзі болып табылады. Бұл антиоксиданттар жасушаларды бос радикалдардан қорғайды. Сондықтан кейбір аурулардан, мысалы сүт безі, қуық асты безі, ішек, өкпе немесе ұйқы безі қатерлі ісігінен қорғауға көмектеседі. Бүйрек қауын қабылдаудан да пайда көреді. Өйткені олар адамдарға дәретханаға баруға көмектеседі. Бұл ағзадан токсиндерді шығару үшін бүйрекке бауырға көмекші құрал болып табылады. Ал осы органдағы проблемалардан зардап шегетіндер үшін таңертең таңғы ас ішер алдында қауын шырынын лайм шырынымен араластырып пайдаланған жөн. Қауын қаншалықты жақсы піссе, оның құрамында хош иіс беретін заттар да соншалықты көп болады. Сондықтан әбден піскен қауынның иісі мұрынды жарады. Одан ананас, ваниль және алмұрттың аралас иісі шығады. Қауынның пайдасымен қатар зиянын да білгеніңіз жөн. Бала емізетін әйелдерге қауын жеуге болмайды. Себебі сәбидің ас қорытуын бұзуы мүмкін. Сонымен қатар қант диабеті, асқазан және аш-ішек жарасынан зардап шегетіндерге де қауын зиян. Сондай-ақ ішек бұзылуында да қауынды көп жемеген абзал. Егер бүйрегіңіз бен өт қабының саулығына диагностикалық тұрғыда көз жеткізбеген болсаңыз, аталған ағзаларыңызда құм немесе тастың бар жоғын білмеуіңіз мүмкін. Мұндай жағдайда қауынды көп жеу кері әсер етіп, отаға жеткізуі мүмкін. Қауынның құрамында жасұнықтың көптігіне байланысты, ол ауыр өнім болып табылады. Егер қауынды ішімдікпен араластырса,
іш өтетіні анық. Сондықтан қауын жеген кезде суық су, әсіресе қышқыл сүт, айран ішуге және йогурт жеуге болмайды. Ескеретін жайт, қауынды негізгі астың арасында, яғни астан 2 сағат бұрын және 2 сағат кейін жеген жөн. Керісінше жағдайда асқазанда ауырлық сезімі пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар бір күнде 300 граммнан артық қауын жемеген абзал. Бүгінгі пайдалы ақпаратым кәдеңізге жарасын. Каналыма тіркеліп, жүрекшені басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.